Талдықорғанда жедел сатыларды жаңалауға бөлінген 300 миллион теңге әлі күнге дейін игерілмеген. Жыл болса аяқталайын деп қалды. Көп қабатты үй тұрғындары мен басқарушы компания өкілдері жедел сатыны арзан бағаға ауыстырып беретін компания тапқанымен тапсырыс беруші тарап бұл жобаға өзіне ыңғайлы мердігерді тықпалап әлек. Арт-артта бер-тарт деп жүргенде нұрлы жер бағдарламасы бойынша бөлінген қомақты қаржы игерілмей, тұрғындар жаңа жедел сатысыз қалуы мүмкін. Ардағай барылан кімелейді. Талдықорғандағы мына 9 қабатты үйдің жедел сатысы істен шыққанына 2,5 ай болды. Содан бері тұрғындар өз пәтерлеріне жаяу көтеріліп түсуге мәжбүр. Тіпті егде жастағы адамдар сыртқа шығудан қалған. Лифт істемегелі 2,5 айдан асып кетті уже. Үлкен кісілер түсіп шыға алмайды. Біз 9-шы этажда 71-ші квартирада тұрамыз мысалы. Көршім ауыр аяқ беремін әйел. Ол кісі де түспейді. Өзіміз әрең түсіп шығамыз сол этажға. Соны қалай істеуге болады? Тұрғындар басқарушы компания өкілдерімен бірлесіп жедел сат ауыстыратын мердігерді де тауып қойған. Олар әр лифтті 10 миллион 300 мың теңгеден орнатуға келісім берген. Бірақ тапсырыс беруші тараптың операторы өзіне ыңғайлы мердігерді тауып жұмыс істеп жатыр. Олар бір жедел сатыны 14 миллион 800 мың теңгеге ауыстырады. Ол қаржыны кейін өздері өтейтіндіктен тұрғындар бұған келіспей отыр. Басқарушы компания өкілдері де қарсы. Со стороны я слышала, что он уже с пятью домами. Бағасы өте қымбат болғандықтан үзілді-кесілді бас тарттық. Олар 5 үймен келісімшарт жасасып жұмыс істеп жатыр. Осы әрекет арқылы бізді қымбат бағаға жеделсаты орнатуға мәжбүрлеп отыр. Оған көнбейміз. 16 желтоқсанда бюджет жабылады. Құжаттарды рәсімдеп, тұрғын үйге жаңа жеделсаты орнату жұмыстарын жүзеге асыруымыз үшін бір ай уақытымыз қалды. Сондықтан бізге көмектесулеріңізді сұраймыз. Талдықорған қаласы бойынша барлығы 167 жеделсаты бар. Соның 27-сінің 25 жылдық пайдалы ну мерзімі әлдеқашан өтіп кеткен. Тапсырыс беруші бұл арада тұрғындардікі дұрыс әрекет екенін айтып отыр. Олар оператормен тағы бір мәрте түсіндіру жұмыстарын жүргізетінін жеткізді. Бірінші таңдау халықта. Тұрғындар қандай лифт объекті кіммен жұмыс істеймін десе, сол кісілер өздері біледі. Бұл жерде ешқандай мәжбүрлеу жоқ. Сол үшін біз әлі де кездесеміз қазір. Бүгінгі таңда 10 бізде келісім шарт бар. Қалған жаңағы тағы 10 келісім шарт жасалу үстінде. Жасалмаған жағдайда ақша кері қайтадан бюджетке қайтатын болады. Тұрғын үй инспекциясындағылар қаладағы ескірген жедел сатылардың міндетті түрде ауыстырылатынын айтты. Биыл үлгермесек келесі жылға бюджеттен тағы ақша сұратамыз. Өйткені пайдалану мерзімі өтіп кеткен жедел сатыларды қолдану өте қауіпті дейді олар. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, хабар 24, Талдықорғаннан.